Ал енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Бүгін облыс әкімі Алик Айдарбаев жұмыс сапарымен мұнайлы ауданында болып қайтты. Еліміз тәуелсіздігін алғаннан кейін тұңғыш құрылған жас аудан 9 жылдың ішінде қарқынды дамыды. Атамекенге қайта оралған қандастар тығыз орналасқан ауданның әлеуметтік экономикалық мәселелері оң шешімін табуда. Аймақ басшысы бірқатар нысанды аралап, атқарылып жатқан жұмыстар барысымен танысты. Жаслан Мұқан тарқатады. Жалпы қожалықтың алды 3100 метр квадрат қалды. Аяқталу мерзімі үш ай, үш айдан кейін басталады. Қазіргі уақытта мына бұрынғы теплотрассалар бар, ана өтіп жатқан. Сосын мына газопровод, соларды бәрін жердің астына түсіріп, үлкен осы жерден алаң салынады. 150-160 машинаға қосымша орын дайындаймыз деп жатырмыз. Сіздерге жатады, сендер қаншада сатасыңдар? Оларға біздер осы орынды беріп қойдық, сол төмен баға болсын деп. Наценка қоймай отырмыз біздер. Оларға тек орынды беріп қойдық, осы жақтан сата беріп. Біз наценка қойсақ, одан да қымбат болып кетеді. Напрямой сатып отыр, біз посредника. Ну и дополнительно насос, наверное, насос к счету. Насос не было. Проекты ли бар? Гидравлический расчет тормозит септигенты. Она насос счет пейт им бурты, зазвитар, дополнительно. Насосы сразу. А в жерге дейки летом труба на низе достаточно кулина?